Мінез-құлықтың рефлекстік табиғаты тақырыбындағы сұрақтарға жауап берейік. Сұрақ. Жануарлардағы шартсыз рефлексті сипаттаңыз. Инстинкт ұғымының мағынасын ашыңыз. Шартты рефлекстің тежелуін сипаттаңыз. Араларды мысалға ала отырып, инстинкт мәнін ашыңыз. Шартсыз рефлекс қалай пайда болады? Шартты рефлекстің қалыптасқан физиологиялық механизмін сипаттаңыз.